виктор федорович зайберт бүкіл өмірін археологияға арнаған көрнекті ғалым оның көп жылғы еңбегі мен қажырлы зерттеулерінің арқасында әлем атпасар және ботай мәдениеттерін бай мұрасы туралы білді ел тарихына қосқан елеулі үлесі үшін жерлесіміз жоғары мемлекеттік марапатқа ие болды қазақстандық ғалым жылқының қызылжар өнерінде алға рет қолға үйретілгенін ғылыми тұрғыда дәлелдеді ботай қонысы бірегей ескерткішін әлемге танылуына көп тер төкті сондықтан ботай десе зайберт зайберт десе ботай деген тіркестер бүгінде қатар айтылатын болған ғалымның лауазымдарын тізбелеп жатудың қажеті жоқ оны баяғыда әлем мойындап қойған бүгінде ботай ЮНЕСКО-ның тізіміне алынып мұнда табылған археологиялық жәдігерлер саны 120 жиырма мыңнан асты тәуелсіздік күнне арналған салтанатты жиында қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы нұрлан нығматулин облыстың бірқатар азаматына мемлекеттік марапаттарды да табыс етті виктор зайберт парасат орденінің егер атанды бұған дейін өз қызметі үшін ғылым көшбасшысы беделді марапатына ие болған екінші дәрежелі достық ордені қазақстан халқы ассамблеясы мерейтойлық медальдармен де наградталған виктор федорович сүйікті археологияға бар ғұмырын арнап келеді көптеген мың жылдықтар бұрын қазақстан адамзат эволюциясында тың жаңалық ашып жылқыны қолға үйрету арқылы көлікпен жүруді ойлап тапты адамзат бірнеше миллион эволюциялық тамудан кейін жаяу жүрістен жылқыға ауысты бұл құбылыстың тарихи мәні өте зор сондықтан қазақ жылқысы ботайдан бастау алады деу әбден заңды археология бұл ұжымдық қауым виктор федорович манаш қозыбаев атындағы солтүстік қазақстан университетінде көптеген жылдар бойы жұмыс істеді всю жизнь посвятил себя ол бүкіл өмірін археологияға арнады ол археологияда жұмыс істеу үшін институтқа түсті бүгінгі күнге дейін оның осы ғылымға бергені өлшеусіз мен оны еңбекқор өз ісіне өте жауапты және көңілді мойымайтын адам ретінде білемін виктор зайберттің солтүстік қазақстанның ежелгі тарихы мен археологиясы бойынша жүзден астам монографиялар мен ғылыми мақалалары жарық көрген ғалым өмірінің қырық жылдан астам уақытын қазақстан және бүкіл еуразия құрлығының ежелгі тарихын зерттеуге жұмсаған әміре ақбатай жаналықтар қызметі